Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер! Мына мен өзім осы мына Global Trend компаниясының мына бальзамдарын айта кетейін деп отырмын. Өзім осы 7 ай бұрын ішкем. Сол міне, 7 айда осы жақында результат алып отырмын. Бұрын басқа ауруларымдан да арылдым. Мына главный өзі кішкентай кезімнен жазылмай жүрген құлақ ауруы, мына бір құлағым, оң құлағым естімейтін еді. Осы жақында бір апта бұрын есі шыңқ етіп құлағым ашылды. Содан таңғап, міне, таңғап не болып отырып, өзім қуанышым қойныма сыймай, осы немен бөлісейін деп отырмын, результатын. Осы Global Trendтің мына бальзамдарымен жазылып отырмын. Өте керемет, осыны нетіңіздер. Расында да мына клеточный дейді, бүкіл клеточный немен нететіні өзі көзім жетіп, клеткадан бастап емдейді. Соны осы Global Trendтің бальзамдарын ішіңіздер, өте керемет, жақсы.